Ақтөбе облысы Темір ауданындағы су басқан ауылдарда ауыз су тазарды. Бұған дейінгі тексеру кезінде су санитарлық талапқа сай болмай шыққан. Облыс орталығында да су сапасы нашарлаған. Қазір тіршілік нәрін тарататын желілер толықтай зарарсыздандырылды. Төтінші жағдай жарияланғалы өңірде 1300-ден астам зертханалық тексеру жүргізді. Дәл қазір ауыз судан денсаулыққа зиян жоқ дейді мамандар. Сондай-ақ топалаң дертінің ошағыда бақылауда, аурудың 122 ошағы болса, оның үшеуін су шайған. Індет қоздырғышы бар болуы мүмкін аумақтардан арнайы сынама алынды. Сала мамандарының айтуынша, топырақ санитарлық талапқа сай келеді. Су тасқынынан өңірде 3000-нан астам мал қырылды, олардың өліксесі өртелді. Санитарлық қызмет өкілдері ауыз су мен өзен көлдердегі эпидемиологиялық ахуалды қатаң бақылауда ұстап отыр. Сәйкесіздік біздің Темір ауданы Алтықара судың резервуарынан анықталды. Дер кезінде жуу залысыздандыру жүргізіп, 6 сағаттай дезинфекция жасап болғаннан кейін зертханалық тексерістен өтті су. Судан кейін таза болғаннан кейін халыққа берілді. Су тасқыны болып жатқан аудандарда апта сайын жасап жатамыз. Су құбырын жүргізетін мекемелер өздерінің өндірістік бақылауында күнделікті ұстап отыр.